Бүгін облыс әкімі Гүлшара Әбдіқалықова елорда күні қарсаңында ел президентінің жарлығына сәйкес денсаулық сақтау саласының бірқатар қызметкерлеріне мемлекеттік награда табыстады. Дәл қазіргі сындарлы сәтте коронавирус дерті өршіп тұрған уақытта халықтың денсаулығын сақтауда жанкешті еңбек етіп жүрген аққалаттыларға қандай да құрмет көрсетсек те артық емес. Бүгін қадірлі мамандық иелерінің бір шоғыры парасат, құрмет ордендерімен, ерен еңбегі үшін шапағат медальдарымен, сонымен қатар Қазақстан Республикасының құрмет грамотасымен марапатталды. Батырлар, бүгінгі батырлар, бүгінгі күннің батырлары, сіздер, соған үлкен рахмет айтам. Ең бастысы, өздеріңіз аман болыңыздар, отбасыларыңыз аман болсын, жұмыстарыңыз әрдайым табыстарға толы болсын, тілегім келеді. Енді бұдан да өтеміз, сондықтан сіздердің көмектеріңізбен, сіздердің мәжілістің еңбектеріңізбен халықта осы міндеттен аман есен біртіндеп шығады деп ойлаймыз.